Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Абылай Мақсұтбек, сурдаудармашы Жандос Әділов. Алдымен аңдатпа. Қала әкімі Ермак Сәлімов Қарағайлы ауданының тұрғындарымен кездесті. Жиында тұрғын үйлерге коммуналдық қызмет көрсету мәселелерін шешудің жолдары қарастырылды. Автобус республикалық жедел алдын алу шарасы өтуде. Мақсаты қалааралық автобустардың жолдағы қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Айбын облыстық әскери патриоттық жастар жиыны өз мәресіне жетті. Нәтижесінде республикалық сында облыс намысын қорғайтын команда анықталды. Сингапур президенті қазақ басшысын өз еліне сапармен келуге шақырды. Оңтүстік шығыс Азияда орналасқан мемлекеттің ыстық сәлемін ақордаға Тео Чехин жеткізді. Қасым Жомарт Тоқаев Сингапурдың аға министрі ұлттық қауіпсіздік мәселелер жөніндегі үйлестіруші министрді қабылдады. Тараптар екі ел арасында саяси, сауда, экономикалық цифрландыру салаларындағы әріптестікті нығайту жолдарын талқылады. Сондай-ақ кездесуде Ереванда өткен жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің отырысы да сөз болды. Армения астанасында Сингапур Еуразиялық экономикалық одақ пен еркін сауда аймағын құру туралы келісімге қол қойған еді. Ереванда Сингапур премьер-министрі Ли Сян Люмен кездесуіміз өте табысты аяқталды. Болашақта біздің ынтымақтастығымыз одан әрі нығая түсетініне сенімдімін. Сіз арқылы әріптесім Сингапур республикасының президенті Халима Якоб ханымға өзінің жылы лебізім мен игі ілтипатымды жолдағым келеді. Біріншіден, біздің президентімізге жолдаған жылы лебізіңіз үшін алғыс айтамын. Ол сізбен Сингапурда кездесуге ниет білдіріп, сізге шақырту жолдап отыр. Біздің үкімет басшысы Ереванда болып, Сингапур Евразиялық экономикалық одақпен еркін сауда аймағын құру туралы келісім жасады. Сингапур Евразиялық экономикалық одақпен серіктес болғанына қуанышты. Бұл келісім табысты боларына сенеміз. Ақордада көппалалы отбасыларды баспанамен қамту және жас ұрпаққа білім беру мәселелері көтерілді. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелерін қабылдаған президент Қасым Жомарт Тоқаев осы бағыттағы және жолдауда айтылған міндеттерді орындау үшін бірқатар тапсырма берді. Ерлан Саировпен кездесуде қоғамдық саяси және әлеуметтік рухани жағдай жайлы әңгіме өрбісе Мұхтар Тайжаным мен мемлекет басшысы жер мәселесі әскери патриоттық тәрбие беру қылмыстық жазасын өтегендердің жұмысқа орналасуын талқылады. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы бүгін Әзірбайжан астанасы Бакуге ұшып барды. Нұрсұлтан Назарбаевты бауырлас ел құшақ жая қарсы алды. Елбасы ертең Бакуде өтетін түркітілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесінің 7-ші саммитіне қатысады. Ұйымға мүше мемлекет басшылары түркі әлеміндегі ынтымақтастықты кеңейту жолдарын талқыламақ. Биылғы саммиттің орны бөлек, түркі кеңесінің құру туралы Нахичеван келісіміне қол қойылғанына 10 жыл. Айта кетейік, бауырластық байланысқа бағытталған ұйымды құру идеясын алғаш Нұрсұлтан Назарбаев көтерген болатын. Елбасының еңселі еңбегі екшеленіп келелі кеңесте айрықша құрмет көрсетілмек. Елімізде нан бағасы шамамен 7 теңгеге қымбаттауы ықтимал. Бұл туралы бүгін үкіметте ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаров айтты. Оның сөзінше ас атасының құны айтарлықтай өспек емес. Бағаның күрт көтерілмеуіне жол бермеу үшін қазір тұрақтандыру қорынан, яғни азық-түлік корпорациясы 150-ден 250 мың тоннаға дейін астық сатып алынады. Сонымен қатар әр облыс әкімдігі де тиісті шараларды қабылдайды. Сөйтіп қазір 75-85 теңге шамасындағы нан бағасы небәрі 80-82 теңгеге төңірегінде болмақ. Айтаға өтейік, министр бүгін Қазақстанда 19,1 миллион тонна астық бастырылғанын, орташа өнімділік гектарына 12,6 центнерді құрағанын мәлімдеді. Биыл жаздың ыстық және құрғақ болуына байланысты дәнді дақылдар өнімділігі төмендеген. Ал үкімет басшысы Асқар Мамин жиналған астықты сақтап қалу үшін жауапты басшыға барлық күш жігерді жұмсауды тапсырды. Биыл ауа райының қолайсыздығына байланысты жиналған астық көлемі өткен жылмен салыстырғанда бункерлік салмағы 2 миллион тонна көлемінде кем. Сондықтан бағаны тұрақтандыру мақсатында ауыл шаруашылығы министрлігіне азық-түлік корпорациясымен астықты уақытылы сатып алуды қамтамасыз етуді
тапсырамын. Климаттың ерекшелігін назарға ала отырып, жиналған егінді сақтап қалу үшін барлық күш-жігерім жұмсау қажет. Сапархан Кесікбайұлы. Астық қабылдау кәсіпорындарын астықты сақтауға уақытын қабылдауына ылғал астықты кептіріп, өңдеуіне назар аудару қажет. Қала әкімі Ермак Сәлімов Қарағайлы шағын ауданының тұрғындарымен кездесті. Кездесу барысында жаңа тұрғын үйлерге коммуналдық қызмет көрсетуге байланысты туындаған мәселелердің шешу жолдары қарастырылды. Толығырақ келесі бейнематериалымызды. Қарағайлы шағын ауданы семейліктер арасында кеңінен танымал. Сондықтан болар, тұрғындардың басым көпшілігі аталмыш ауданнан пәтерлі болуды армандайды. Жаңа үйлер, инфрақұрылым, ірі әлеуметтік мәдени нысандар мен демалыс орындарының бой көтеруі оның болашағының зор екендігінен хабар беріп, баспана сатып алуда тартымды етеді. Жергілікті тұрғындармен болған кездесуде қала басшысы Ермак Сәлімов алдағы уақытта тұрғын үй құрылысының жалғасатындығын айта келіп, бірқатар спорт нысандарының бой көтеретіндігіне тоқталды. Сондай-ақ тиісті абаттандыру жұмыстарының жүргізілетіндігін айтты. Яғни шағын аудан дамитын болады. Қала әкімінің пікірінше, тұрғындардың тәртіп пен тазалықты қадағалайтын жергілікті қоғамдық кеңес ұйымдастыру туралы ойлары бар көрінеді. Біз мұнда белгілі бір уақыт ішінде түсініксіз жағдайдың қалыптасқанын қаламаймыз. Түсінесіздер ғой. Алдағы уақытта барлығы болады. Назарбаев зияткерлік мектебінің артында мұз сарайы екі мұз айдыны мен бой көтереді. Оның айналасында мұз жолы кёрлинг орналасады. Арнайы жаңа түрдегі бес бассейнде сіздердің балаларыңыз жаттығып, олардан әлем чемпиондары шығатын болады. Сондықтан сіздерден бірінші кезекте сұрайтыным, бұл жерде қоғамдық келісім комитеті, пәтер иелері кооперативі мен ақсақалдар алқасы болсын. Сонымен қатар, қоныстанғандарына бір ай өткен тұрғындар коммуналдық қызметке қатысты сауалдарын қойды. Осының негізінде тұрғындармен өткен кездесуге қала басшысымен бірге салалық бөлімдер мен коммуналдық кәсіпорындардың басшылары келіп, сұрақтарға жауап берді. Әрине, бірінші кезекте жылумен қамту мәселесі көтерілді. Белгілі болғандай, пәтерлерге орнатылған жылу есептегіштерден бөлек, тұрғындар үйге ортақ есептеу құралын орнатуға міндетті көрінеді. Біздегі барлық үйлерде жеке жылу есептегіштері тұр, ал жылу коммуна энерго ол бойынша бізге қызмет көрсеткісі келмейді, жеке есептегіштер қойыңдар дейді. Неге біз жалпы үй есептегішін қоямыз? Егер жеке есептегіш болса, олардың жеке есептегіш бойынша есептегілері жоқ. Общедомовой прибор учета, он обеспечивает и показывает. Жалпы үйлік есептеу аспабы сіздердің үйлеріңізді қамтамасыз еткен жалпы жылу мөлшерін көрсетеді. Ол жертөле, жалпы қолданыстағы баспалдақ алаңдары. Сіздерде мұның барлығы жылытылады. Соған орай ақысы төлену керек. Жеке есепке алу аспаптары бойынша шарт жасайсыздар. Сіздер оны пәтерді сатып алған кезде алғансыз. Оған қызмет көрсетуге шарт жасайсыз. Сондықтан жылу коммуна энергияға бару керек. Кездесу барысында тұрғындар алаңдаушылығын тудырған басқа да мәселелер көтерілді. Кейбір жаңа үйлердің қабырғаларында жарықтар пайда бола бастаған. Сондай-ақ пәтер иелері балкон есіктері мен терезелерінің сапасыз орнатылғандығын алға тартты. Ал құрылыс компаниясының өкілі өз кезегінде кемшіліктердің іргетастың отыруына байланысты орын алып отырғанын, барлық жаңа үйлерде кепілдік бар екенін және пәтер иелері өтінім білдірген мезетте акт жасалатындығын айтты. Мұның өз деңгейінде жасалмағандығы және технологияның бұзылғандығын түсіну үшін бізге құрылысшы болудың қажеті жоқ. Яғни терезелерді мердігерлер қойған. Терезелердің барлық жерінде қуыстар бар. Оны кім жөндейді? Гарантия актом вашим не ограничивается. Кепілдік сіздің актыңызбен шектелмейді. Сіз акт жасадыңыз. Бізде 3 жыл кепілдік бар. Сіздің актіде көрсеткеніңізге кепілдіктің қатысы жоқ. Надо будет полностью толығымен барлық өтініштерді пәтерлер бойынша жинап, содан кейін жеке мердігерлермен жұмыс жасау керек. Бізде екі мердігерлік ұйым бар, олардың кепілдіктері бар. Демек, соның аясында аталмыш фактілер бойынша анықтау керек.
Коммуналдық қызмет көрсету шарттарын рәсімдеуге қатысты Ермак Сәлімов белгілі бір мерзімде осы мәселені тұрғындармен пысықтау үшін әр кәсіп орынға азаматтардың ыңғайлығы үшін мамандарды осы жерге жіберуге тапсырма берді. Жиын барысында шағын аудан тұрғындары өздерін толғандырған сауалдарын қойып, салалық бөлім басшыларының жауаптарын мұқият тыңдады. Шара соңында Ермак Сәлімов мұндай кездесулердің айына бір рет өткізілетіндігін айтты. Оның барысында мемлекеттік органдардың қарағайлы тұрғындары қозғаған мәселелерді шешу бойынша жұмыс нәтижелері қорытындыланатын болады. Эльмира Жүсінбекқызы, Самат Секенов, Ернұр Қалелов, Семей, телеарнасы. Қаламыздағы Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті бірінші курс студенттерін қабылдау рәсімін өткізді. Шара барысында оқу орны табалдырығын алғаш рет аттаған студенттерге оқу орнының туы, білім кілті және сынақ кітапшасы табыс етілді. Қонақтар сондай-ақ университеттегі әскери кафедра мен дайындық курсы тыңдаушыларының концерттік бағдарламасын тамашалады. Биыл Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетіне мыңға тарта студент қабылданды. Олардың арасында серпін бағдарламасы мен еліміздің оңтүстік өңірлерінен келіп оқып жатқан студенттер бар. Жылдағы дәстүрге сай оқу орнының бірінші курс студенттерін қабылдау рәсімі өтті. Университет ректорының атап өткеніндей, мұнда жоғары білім алуға барлық жағдай жасалған. Бүгінде білім сапасын көтеруге және үш тілде оқытуға назар аударылуда. Біздің биылғы енді ең қойып отырған мәселеміз ағылшын тілін оқыту. Өз қалтамыздан ақшаны төлеп, қаншама студентқа, мұғалімдер оқытушығауын, профессор оқытушығауын, одан кейін студенттерді, қаншама жүздеген мыңдаған студенттерді ағылшын тілінде өзіміздің орталықтарда оқытамыз. Сондықтан өте айшықты күн, мен үшін қуанышты күн. Атап өтерлігі университетте академиялық ұтқырлық бағдарламасын одан әрі жүзеге асырып, халықаралық қатынастарды дамыту бағытында жұмыстар атқарылуда. Таяу күндері болгариялық профессор Веселин Благоев университеттегі магистранттар мен докторанттардың диплом қорғау рәсіміне қатысып, түрлі тақырыпта лекциялар оқыған. Вуз развивается очень хорошо на основании. Жоғары оқу орны басшылығының жоспарына сай университет өте жақсы дамып келді. Барлық факультеттер бойынша бакалавриат пен магистратура деңгейінде қарқынды халықаралық қарым-қатынас орнатылған. Осы байланыстың нәтижесінде Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университет арқылы Қазақстанның солтүстік шығыс өңіріне ғана емес, ел бойынша білім кеңістігінің кеңеюіне жағдай жасалуда. Шара барысында университетте білім алып, қазір өңіріміздің дамуына елеулі үлес қосып жүрген түлектерге құрметті түлек төсбелгісі табыс етілді. Сондай-ақ Алтын ұяға тағзым жобасының аясында оқу орнының түлегі Ербол Құмаровтың атынан құқықтану факультетінің бірінші курс студенті Владимир Канабеевқа арнайы шәкіртақының сертификаты берілді. Я поступил на грант ректора. Мен биыл Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті ректорының грантына оқуға түстім. Енді оқу орнының түлектері маған шәкіртақы тағайындап отыр. Мен осындай мүмкіндіктің жасалғанына ризамын. Мұнда сапалы білім береді. Оқытушылардың да деңгейі жоғары. Осындай университетте оқығаныма өте қуаныштымын. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінен 21 жыл ішінде 50 мыңға жуық түлек үлкен өмірге жолдама алды. Қазіргі таңда студенттер 32 түрлік мамандық бойынша білім алуда. Атап өтерлігі таяуда оқу орнында заңгер мамандығы бойынша диссертациялық кеңес ашылды. Рысқұл Мадвасова, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Жастар жылы аясында Шүлбі кентінде 6-шы облыстық әскери патриоттық жастар жиын өтті. Екі күн ішінде 10 команда спорттық, зияткерлік және шығармашылық сайыстарда бақсын асты. Шараның салтанатты жабылуына біздің түсірілім тобы қатысып, 2020 жылы республикалық жиында Шығыс Қазақстанның намысын қай команда қорғайтынын анықтап қайтты. Елімізде патриоттық тәрбиеге қашанда ерекше көңіл бөлінеді. Оның негізінде жасөспірімдер мен жастар арасында түрлі іс-шаралар мен жарыстар ұйымдастырылады. Жыл сайын өткізілетін Айбын республикалық әскери патриоттық жиында Шығыс Қазақстанның әскери спорттық клубтары жеңімпаз және жүлдегер болып оралады. Келесі жылы республикалық деңгейде өтетін жарысқа қатысатын үздік команданы анықтау үшін Шүлбі кентінде Шығыс Қазақстан облысы әкімінің жүлдесіне 6-шы облыстық әскери патриоттық
жиын өтті. Салтанатты жиынға ішкі саясат басқармасының басшысы Ирина Смит пен қала әкімінің орынбасары Айдар Садырбаев қатысты. Сайысқа облыстың екі қаласы мен 8 ауданынан келген командалар қатысты. Олар әртүрлі бағыттар бойынша дайындалғанын білемін. Осы екі күн ішінде қатысушылар әртүрлі жарыстарда өздерін әр қырынан көрсетті. Болашақта балалар бойларындағы осы қасиеттерін жоғалтпай, одан әрі дамытса деймін. Бұл сайыстың жолы, жөні, мәні, мағынасы бөлек. Басқа шаралардан бір төбе жоғары десем, артық айтқаным емес. Неге десеңіз, атаның қаны, ананың сүтімен бойымызға дарыған өрлік, ерлік рухы халқымыздан еш алыстаған емес. Сіздердің ағаларыңыздың жолы ерлігі бөлекше. Солардың ізін жалғап келе жатқан өздеріңізге толағай табыс тілейміз. Шара аясында алғаш рет менің роботым атты робот жасау техникасы бойынша байқау және Ай-Казахстан атты зияткерлік ойын ұйымдастырылды. Жиын барысында әскери қолданбалы спорт түрінен өзге әскери тақырыпты таныстырылымен көрмеде көпшілік назарына ұсынылды. Мұның барлығы жастардың шығармашылық және зияткерлік қабілеттерін жан-жақты дамыту мақсатында қолға алынады, дейді ұйымдастырушылар. Бұл әскери патриоттық бағыттағы жұмыстар жүйелі жүргізіліп келе жатыр. Бұл бірінші кезекте жастарымызды әскери патриоттық бағытта дамыту бойынша семинарлар, кездесулер, соның ішінде атап өтетін болса, Қазақстан 100 жаңа есімі жобаның жеңімпаздарымен де кездесулер ұйымдастырылып тұрады осы жоба аясында. Бұл жұмыс әрқашан жалғасын табатын болады. Жиын екі күн қатарынан өткізілді. Оған Өскемен мен Семей қалалары, Абай, Глубокое, Бородулиха және облыстың басқа да аудандарынан келген 10 команда қатысты. Олар түрлі жаттығуларды орындау, автоматты бұзып жинау, пневматикалық мылтықтан оқ ату, әскери эстафета мен Айбын дауысы вокалдық фестивалінде үздіктерді анықтады. Осы жарыстан керемет әсер алдым. Бұл жарыста тек күшпен ғана емес, жылдамдықпен, оймен, дауыспен, өнермен, техника барлық жан жағынан көріндік десе де болады. Және басқа команданың балаларымен де таныстық. Ол өзінде күш жағынан ғана емес, жан жағындағы достарды көбейтеді деп ойлаймын. 6-шы облыстық әскери патриоттық жастар жиынының қорытындысында түрлі аталымдар бойынша үздік қатысушылар анықталды. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер медальдармен және кубоктармен марапатталды. Жалпы командалық есепте бас жүлдені Семей қаласының жас қыран командасы жеңіп алды. Енді құрама Айбын 2020 республикалық жиынында облыс намысын қорғайтын болады. Рысқұмат Васва, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Елімізде автобус жедел алдын алу іс-шарасы өтуде. Осыған орай тәртіп сақшылары қала аралық бағыттағы автобустарда жолаушыларды тасымалдау ережесінің сақталуын тексеруде. Толығырақ тілші бейнематериалында. Елімізде қазанның 11-нен автобус жедел алдын алу шарасы басталды. Оны өңірімізде полиция департаменті жүзеге асыруда. Тәртіп сақшылары жолаушылар мен жүкті тасымалдау ережесінің сақталуына назар аударуда. Жедел алдын алу шарасы басталғаннан бері қала аралық және қалалық автобустарда жылдамдықты асыру, жүргізуші куәлігі мерзімінің өтіп кетуі сынды ереже бұзушылық кездесті. Айтарлықтай өрескел ереже бұзушылық болған жоқ, негізінен әкімшілік құқық бұзушылықтар тіркелді. Статистикаға сүйенсек, Семей-Павлодар жолымен күніне 10-ға жуық қалааралық жолаушылар автобусы жүреді. Жол полициясы қызметкерлерінің міндеті олардың барлық қажетті құжаттарын тексеріп, жолаушылар тасымалы барысында жол көлік ережесінің сақталуын ескерту. Жүргізушілердің айтуынша, шара жолға шығар алдында іс-қимыл жоспарын қалыптастыруға көмектеседі. Бізде Өскемен мен Семей қалаларына үнемі жүреміз. Жолаушылардың қауіпсіздігі үшін бекетті тіркеуден өтеміз. Базамыз үлкен. Жолдан келгеннен кейін барлығын тексертеміз. Қалааралық жолдардағы қауіпсіздікті күшейту мақсатында қолға алынған шаралар жол көлік оқиғаларының санын азайтуға бағытталған. Жедел алдын алу шарасы қазан айының 17-сіне дейін жалғаспақ. Арсқұмат Васва, Лейла Маудатова, Илья Сәбитұлы, Семей телеарнасы.
Семейдегі дәстүрлі ауыл шаруашылық жәрменкесі бұл жолы ерекше әрі қызықты өтті. Себебі сауда орнында неміс халқының Октоберфест мерекесі ұйымдастырылды. Оны Возрождение неміс қоғамдық бірлестігі қолға алған. Айта кетерлігі, елімізде Октоберфест мерамы егін жинау мерекесі ретінде аталып өтіледі. Сондықтан шара достық үйінде емес, алғаш рет жәрменкеде ұйымдастырылды. Келушілер өнім сатып алып қана қоймай, достық үйі мүшелерінің шығармашылық жетістіктері мен сахналық көріністерін тамашалады. Осылайша неміс қоғамдық бірлестігінің мүшелері өңірдің ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілеріне қажырлы қайраттың арқасында мол өнім алғандар үшін алғыс айтуды ұйғарыпты. Жаз бойы егіс таласында еңбек еткен ауыл шаруашылығы саласының мамандарына алғысымызды білдіру үшін шараны Северный сауда орнында өткізуді ұйғардық. Біз оларға ризашылығымызды білдіреміз. Мерекеге достық үйіндегі барлық этномәдени бірлестіктер қатысты. Бұл біздің мызғымас достығымызды білдіреді. Ең бастысы Қазақстанда түрлі ұлт өкілдері бір отбасының мүшелеріндей тату-тәтті өмір сүруде. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semitv.kz сайтынан көре аласыздар. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.